Акшамлар хайыр бүгін Қырым ишгалінің 679 күні. Эфирде заман студияда Эльмаз Асан çalışмақта. Украина президенті Петр Порошенко Ахтем Чигозға мектуп yolladı. Мектупте президент Чигозны яны ел еле хайырлап, она сақ селеметлік сабыр ве жесаретлік тіледі. Бұнен берабер мектупте Порошенко украинлер ве Қырым татарлар екені Авропалы девлеті яшаджағына еменлік білдірді. Бұлі еті президент Евромайданның мабуске мектуп yolla адлы акцияға қол тұтты. Ал азырда Қырым татар халқының милли меджлис yolbaşçısının рейс мавины Ахтем Чигоз Ахмезжитте апсте булына. Қырымның Русь мемориятының прокуратурасы оны 2014 сенесінің февраль 26-сында Қырым парламенті янында кечкен күтлевен низамсызлықларының тешкілячысы олғанында қабатлай. Қырымда Русиядан кетірілген екі газа турбинал электростанция иштен чыққан. Бұны Крым энергоның диспетчер қызметі білдіре. Иштен чыққан электростанцияларының бір 22,5 мегаватт электроэнергия ишлеп чықарайды. Оларны Дальний Востоктан кетірген еділер. Шерлерге белгіленген ишық көлеміні эксилтелер. Шу себептен ишық сөндірулері дасық олажақтыр. Ахмезжит қасабасында авария себебінден екі көй электрикасыз қалды. Бұлғанақ ве Винницкая көйлері трансформатор подстанция бұзылуы себебінден ишықсыз қалдылар. Шернің Русь мемориеті білдіргенне көре, тамир ишлері алып барыла. Ама ишлер не вақыт бітежек білдірілме. Неон ишықсыз Перова, яни Бадана ве Чистенькая аджиқал көйлері қалдылар. Қырымның Русия кеметі ишлеп чықарған ишық беру жедвеліні көз өгіне алмай. Бұна Қырым сакинлері шикайет етелер. Қырымлы блогер Александр Владимирович Аденин қайт олынған YouTube құланжысы екейі еткенне көре 2 сатқа сондырылген сон 2 сатқа бермек керек олған жедвел бозула. В общем, ситуация в Крыму сейчас не очень хорошая. Свет дают примерно через 2 часа в сутки, хотя его могут вообще там по 5 часов не давать, потом на час включить, потом на 2 часа выключить, потом на 15 минут включить, потом еще на 2 часа выключить, а потом на 3 часа включить. То есть ситуация непредсказуемая, свет у нас потихонечку есть. Люди, конечно же, жалуются на то, что в Крыму все плохо, так и так, как хохлы могли с нами так поступить. Ендіден сон Қырым бала бақчаларында ана бабалар кенді балаларының ашы үшін пара төледжеклер. Евел балалар емегінің 70% девлет тарафындан ödelenеді. Январь 1 күнден башлап ана бабалар балаларының ашы үшін бала бақчаға айда 2,5-3 рубле төлемеге мечбур. Ләкин Қырымның Русь мемориятының тасил нәзірлігі білдіргенне көре илеріде ана бабаларының масрафлары тазмин етілежек. Бірінші бала үшін масрафларының 20%, екінші бала үшін 50%, üçüncü bala için ise 70% qaytarılacaq. Sabah Yalta şehir muavini Alexander Olefer Nikolay vice-mer vazifesini eda edecek. O vazifelerini yanvarın 11'inden kirecek. Alexander Olefer Yalta şehir şurasında noyabr 2010 senesinde çalıştı. 2014 senesinden Kırım işgalinden Ukraynaga koçtu. Қырым муфтисының muavini Айдар Исмаилов Киевде açıla bilecek Қырым мұсылманларының дини идаресіне менфи davrandı. Bu haqda Avdet gazetası bildiре. Исмаиловның fikrince Қырым muftiyatı daima Қырым татарлар ile oldu ve olacak. Bunun beraber onun işandırğanına göre Қырым muftisine tek halk kıymet kese bile. Қырым muftisinin muavini siyasetçilerge müracaatta bulunup dinini öz maqsadlar için faydalanmamağa talap etti. Evvel Қырым татар halkının yetekçisi Mustafa Cemilov Қытайы Украинада yanlı dini idarenin açılması hakkında bildirеді. Bugün Kırım gражданлық blokadanın 108. күні. Blokadanın koordinatoru Elinur İslamovның айтқанына көре, blokadanın formatı denişi. Endi mahsulatlarının Kırımға ketirmesini uhu xoruji kurumların kadimleri nizarette tutalar. Elektrik Kırımға kelme, ama cemaat erbabları Kırımның Ukrayna erkanına qaytırılması için çalışalar. Şimdi blokadanın koordinatoru ve iştirakçilerinin esas vazifesi Noman Çelebiçihan adına Kırım Tatar Gönüller batalyonunu kurmak.
Зайдя в Россию, мы как Нео, как матрица, мы ее разрушим, и через Крым будет освобождение вообще всей России, в том числе. Ну, Украины в первую очередь, и потом России. То есть через Крым, действительно, Крым это сакральное место, как Путин сказал. Через Крым будет освобождение России, в том числе. Будет распад России. Это такой токсичный актив, который она проглотила, который разложит эту страну, разложит ее на составляющие. То есть она превратится в мультигосударства, которые будут внутри России сформированы уже на базе того, что останется уже от России. Вот этим живем, этим гордимся нашими победами и смотрим в будущее, что все-таки то, что мы делаем, нам нравится. Мы на правильном пути, и победа будет за нами. Аты зонасында булынган жинкаверлер тынчлык режимны бозып, Украина арбийлеріне каршы атеш ачмага девам эте. Неон Украина арбийлеріне каршы чешит силядан 23 кере уджум этилди. Душманларынын провокацияларына бахмадан Украина арбийлери тынчлык режимini бозмамага тырыша. Найбільша кількість обстрілів противником наших позицій зафіксована на Горлівсько-Світлодарській дозі. Зокрема, загарбники неодноразово відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в бік українських воїнів, які несуть службу в районі Новгородського, Зайцевого, Миронівського, Луганського та Троїцького. Окрім того, наші опорні пункти поблизу Луганського були неприцільно обстріляні з автоматичних станкових гранатометів. Позиції південніше Троїцького двічі зі станкових протитанкових гранатометів. Але найбільш яскравою збройною провокацією, яку вчора бандити намагались вчинити проти наших захисників, є прицільний обстріл окупантами позицій сил АТО в районі Майорська. При цьому кремлівські найманці півгодини гатили з 82-мм мінометів та гранатометів різних систем. Біля Донецького аеропорту проросійські гібридні бандформування вчора ввечері неприцільно били зі стрілецької зброї та зенітної установки по пісках. Луганск Милли Cumhuriyeti'nin yolbaşçılığı январь 7-сінде эсерде булынган эпси инсанларны азат этмеге вады эте. Bu haqta Facebook sayfasında ЛНР yolbaşçısı Игорь Плотницкий bildirdi. Плотницкий'nin yazganına göre onun avalesi ile ЛНР territoriyasında esirlikte bulungan Ukrayna silahlı kuvvetler arbileri azat etildi. Lakin azat etilgenlerin sayısı da belgilenmiyor. Украина Кырымга электроэнергияны берилүүгө боюнча яны анлашма азырланмай. Bu haqta 15 minut saytına Ukraina energetika ve көмір санайы назиры Владимир Демчишинне якын Олган Менба билдирди. Элде этилген малыматларга көрө ал азырда Кырымга электроэнергияны берилүүгө боюнча бир музакерелер өткөрүлмөй. Эвел билдиргени киби Украина энергетика ve көмір санайы назирлиги бу сене ярымадага электроэнергияны кечирилмеси боюнча 5-7 миллиард киловатт-саат айырмага ниетлене. Карар Милли Хавсызлык ve Мудафа Шурасы тарafından таздыкланмак керек. Эвелки анлашма ise 2015 senesi dekabr 31'inde өз күчүнө жойду. Украина Кытайга яны транзит маршрутны ишке түшүрө. Январь 15-ден башлап Украина, Гуржистан, Азербайджан, Казахстан, Китай йөнелиши боюнча контейнерлы трен чалышмага башлажак. Бу маршрут шымали йөнелиште Русия территориясыны доланып, юг ташыжы тренлерни ишке түшүрөжөк. Маршрутха Хара ve Каспийск денизлери боюнча кечкен паром кечитлери да кире. Бу сене Русия, Украина или сербез тижаретни лягу этип, бир sıra Украин максулатларына ясак кирсетти. Киев эсе жевап оларак Москвага каршы айны санкциялар кирсетти. Январь 4-ден башлап Русия, Украина территориясындан кечкен максулатларынын кечмесini лягу этти. Украина Milli Банкы Щедрик нагмесінің юбилейіне бағышланған екі капыкны ишлеп чыгарды. Украинада 100 ел девамында ижра етілген Николай Леонтовичнің Щедрик эсеріне бағышланған екі капык ишке түшірілді. Неон Milli Банкта темсил япылған 5 гривна ве кумыштен япылған 20 гривна тақдым етілді. Бұ капыклер Украина мирасы сериясының девамыдыр. Щедрик бұ 200 халк йырларының муэлифі олған Николай Леонтовичнің ең популяр эсеридір. Бұ іш бойынша Муалиф аман-аман бүтін өмірі девамында чалышты. Бұл нағметек Украинада дегілді Калятка Колоколов ады ile бүтін дүнияға белли.
Бұл сонки хаберіміз әді сізге. Ей, кейфлер ве қайрылы ақшамлар тілем. Сағылық нен қалыңыз.